Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Мектепке дейінгі педагогика пәні бойынша 4-ші дәріс тақырыбы мектеп жасына дейінгі балаларды оқыту деп аталады. Дәріс жоспары 4 сұрақты қамтиды: мектепке дейінгі педагогика, мектеп жасына дейінгі балалардың оқу-танымдық сәрекетін ұйымдастыру, оқыту үдерісінің мәні және оқыту моделі сынды сұрақтарды қамтиды. Мектепке дейінгі педагогика, өздеріңіз білетіндей, бұл мектеп жасына дейінгі балаларды тәрбиелеу, жетілдіру, дамыту, оқыту, баланың бойында қарапайым білім қорын жинақтау және оның негізгі заңдылықтары туралы ғылым. Бұл әрине педагогиканың бір саласы болып табылады. Мектеп жасына дейінгі балаларды тәрбиелеу, оқыту мәселелерін зерттейді. Мектепке дейінгі педагогика отбасындағы, мектепке дейінгі ұйымдардағы балалардың тәрбиесін, жалпы дамуын зерттейді. Мектепке дейінгі педагогика мектеп жасына дейінгі балалардың физиологиялық және психологиялық жағынан жетілу ерекшеліктерін қарастырады. Бұл кезеңде бала ағзасының дамуы тез, қарқынды бола тұра, әлсіз де нәзік, кінәмшіл болады. Солай бола тұра, бала осы кезеңде қимылдауды, ойлауды, сөйлеуді, қиялдауды меңгереді. Мектепке дейінгі педагогика озық тәжірибелерді жинақтап қорытады, оны халыққа педагогикалық үгіт-насихат арқылы таратады, ой бөліседі және тәрбиешілер мен ата-аналарды педагогикалық біліммен қаруландырады. Мектепке дейінгі кезең адам қалыптасуының алғашқы сатысы болып табылады. Сондықтан да мектепке дейінгі кезеңде балаларды оқытуда қойылатын талаптар өте жоғары болып келеді. Мектепке дейінгі ересек жасқа келе бастағанда бала көп нәрсені біледі және істей алады. Бұл кезеңде балалар жаңа жас кезеңіне көшуге дайындалады. Оларда жаңа әлеуметтік көзқарас, мектеп оқушысы көзқарасы пайда бола бастайды. Мектеп жасына дейінгі баланың оқыту процесінде алған ең маңызды нәрсесі оқу іс-әрекетінің компоненттерін меңгеруі болады. Яғни танымдық мотивация, мақсат қою, жоспарлау, оқу білігі мен дағдылары, оқу танымдық белсенділік нәтижелерін бағалау қабілеттері қалыптасады. Бұл компоненттердің кіші мектеп жасында қалыптастырылуы жалғасады. Олардың қалыптастырылғандық нәтижесі мектепте оқудың жаңа жағдайына балалардың бейімделгендігінің көрсеткіші және маңызды шарты болып саналады. Питкасистидің психологиялық педагогикалық сөздігінде оқу іс-әрекеті белгілі бір білім көлемін меңгеру, жалпы оқу білігі мен дағдыларын алу, өздігінен білім алу қабілеті және оны алынған білімді практикада қолдану іс-әрекеттерінің бір түрі ретінде көрсетіледі. Мектепке дейінгі мекемеде балалардың іс-әрекеттерінің негізгі түрі ойын болып табылады. Оқу іс-әрекеті кіші мектеп жасындағы жетекші рөл атқарады. Сонымен бірге мыналарды түсіну керек. Егер мектепте алдыңғы жас кезеңінде іс-әрекет компоненттерін қалыптастыру үшін жағдай жасалмаса, ол қайдан пайда болады? Оқу-танымдық іс-әрекет тікелей балалар ойынынан тумайды. Ол мектепке дейінгі мекеменің педагогикалық процесінде орын алуы тиіс. Жалпы оқыту бұл оқытушы мен білім алушының арасында жүретін мақсатқа бағытталған процесс. Дейінгі балаларда оқыту процесін жүзеге асыруда ойын маңызды рөл атқарады. Себебі мектеп жасына дейінгі балалардың зейіні тұрақсыз, қабылдауы өте баяу болғандықтан балаларды ойната отырып оқытып, бірте-бірте оқу процесіне дағдыландыруымыз қажет. Оқу іс-әрекеті өзіне мынадай компоненттерді қамтиды. Ол мотивация, оқу міндеті, оқу амалдары, өзін-өзі бақылауға көшетін бақылау, өзін-өзі бағалауға көшетін бағалау. Ал мотивация бұл жердегі іс-әрекетті туғызатын әртүрлі қозғаушылар жиынтығы, яғни оқуға итермелейтін түрткі десек те болады. Оқу амалдары – оқу міндеттерін шешу тәсілдері, білім алушылардың ғылыми ұғымдарды алу және табу амалдары.
Сондай-ақ оларды нақты міндеттерді шешуге қолдану, ситуацияны талдау амалдары, модельдеу амалдары, эксперимент жүргізу және классификация. Ал өзін-өзі бақылауға ауысатын бақылау дегеніміз, бұл оқу амалдары нәтижелерін қорытуға бағытталған амалдар және оларды берілген үлгілермен салыстыру. Компоненттердің функциясы меңгеру нәтижелерін бақылау. Өзін-өзі бағалауға ауысатын бағалау, бұл бағалау амалдары білімді меңгерудің соңғы сапасын, міндеттерді шешудің жалпы тәсілдерін тіркейді. Бағалау функциясы іс-әрекет қорытындысын шығару. Оқу іс-әрекетінің барлық компоненттері өзара байланысты болып келеді. Оқытудың алғашқы кезеңінде оқу іс-әрекетіне оқу және практикалық міндеттердің бірігуі тән. Оқу міндетін бала практикалық жағынан қабылдайды. Тапсырма іс-әрекетті шешу ретінде қабылданады. Тақырыптың мазмұнынан алыс екендігі байқалады. Мұны балалардың көпшілігі қабылдай алмайды. Олар іс-әрекет кезеңінде нұсқауды естімейді. Оқу міндетін қабылдау білігі біртіндеп бөлшек тапсырмалар түрінде іс-әрекет барысында немесе байқау, әңгіме барысында нақты сұрақтар түрінде қабылданады. Мектеп жасына дейінгі балаларды оқытудың ерекшеліктері, бірқатар ерекшеліктері бар. Оларды атап өтсек, оқу таным іс-әрекеті ойынмен тығыз байланысты. Яғни жаңада айтып өткеніміздей, мектеп жасына дейінгі балаларды оқыту ойын арқылы жүзеге асады. Себебі мектеп жасына дейінгі балалардың ең негізгі әрекеті бұл ойын әрекеті болып табылады. Келесі ерекшелігі мектеп жасына дейінгі балаларды оқыту мектептегі сияқты сабақта емес, әртүрлі формада жүзеге асырылады. Яғни тәрбиешінің шеберлігіне қарай балаларды жалықтырмайтындай әр күнгі оқыту процесін әртүрлі формада ұйымдастыру отыруға жет. Келесі ерекшелігі мектепке дейінгі мекемеде оқыту процесінде балалар ғылым негіздерін оқымайды. Қоршаған орта жөнінде жүйеленген түсінік пен оқу туралы дағдылар алады. Яғни біздер мектепке дейінгі ұйымдарда балаларға ғылымда дәлелденген нақты дайын теорияларды, ережелерді үйретпейміз, соларды қабылдауға айналада қоршаған ортадағы негізгі түсініктерді қалыптастыруға бағытталады оқыту процесі. Оқыту іс-әрекеттің барлық формаларында және түрлерінде өзінің әлеуметтік тәжірибесін мақсатты түрде беретін үлкен адамдардың жетекшілігімен жүреді. Әрине, балабақшадағы оқыту процесі бұл тәрбиешінің жетекшілігімен жүреді. Мектепке дейінгі жаста балалар басты нәрсе мен қосалқы нәрсені ажыратуда қиындық көреді. Яғни бұл жерде де балаға бағыт-бағдар беріп, негізгі нәрсе мен қосалқы нәрсені айыруға көмек беретін бұл тәрбиеші болып табылады. Келесі ерекшелігі оқыту процесінде балалардың заттар мен өзінің айналасында болып жатқан құбылыстардың қасиеттерін дұрыс қабылдауын қамтамасыз етудің қажеттілігі. Келесі ерекшелігі мектеп жасына дейінгі балаларды оқытқанда оқуға ынталылық, үлкен адамдардың мақұлдауы мен тілектестігі, процестің жоғары эмоционалдық толыққандылығы, жағымды эмоционалдық ахуал сияқты факторлар ерекше маңызды. Және бір ерекшелігі бұл зейіннің еріксіздігі, яғни мектеп жасына дейінгі балалардың зейіннің тұрақсыздығы. Олардың жоғарғы эмоционалдық қабылдағыштығы, ес көлемінің аздығы, тез шаршағыштығы балаларды оқытудың өзіндік формаларын, әдістері мен құралдарын, уақытпен шектелген сабақтардың ұзақтығын анықтайды. Психикалық процестердің даму деңгейі балалар мен сабақтағы оқу тапсырмаларын құрудың бірқатар ерекшеліктерін анықтайды. Яғни ол кіші жаста оқу танымдық тапсырмаларды педагог сатылап, балалардың орындай алуына қарай береді, және келесісі сезімнің оянуының тежелуден артықшылығы тапсырмаларға қысқа, нақты нұсқаулар жасау, қарапайым тапсырмалардың санын арттыруға жетекендігін көрсетеді. Әлеуметтік тәжірибені ұрпақтан ұрпаққа жеткізу – бұл эволюцияның маңызды жемісі. Әрбір буын ұрпақ
өзінің дамуында алға қарай жылжымай іс-әрекет және қарым-қатынас тәжірибесін жаңадан меңгеруі керек болар еді. Мектеп жасына дейінгі баланы оқытудың жалпы мақсаты әр кезеңде және балаларды оқытудың әр түріне қарай нақтыланып отырады. Мақсат әр кезеңдегі міндеттерге байланысты өзгеріп отырады және жалпы мақсатқа бағынады. Яғни, жалпы біз оқыту мен тәрбиенің мақсаты қоғам мен саясаттың, идеологияның, мемлекеттің мақсатына бағынады. Соның мақсатына байланысты өзгеріп те, қоғамға байланысты өзгеріп отырады. Мектеп жасына дейінгі баланы оқытудың негізгі жалпы міндеттері. Бірінші міндет – баланың өзі және айналасындағылар туралы түсінігін қалыптастыру. Екінші міндет – балалардың жалпы ой-өрісін дамыту. Үшінші міндет – балаға әртүрлі іс-әрекетке араласуға мүмкіндік беретін жалпы және арнайы білік пен дағдыны қалыптастыру. Төртінші міндет – таным процестерін және ойлау операцияларын дамыту. Бесінші міндет – мектеп жасына дейінгі балалардың өзінің таным әрекетін ұйымдастыру, қабілеттерін қалыптастыру. Алтыншы міндет – баланың тыңдау, жауап беру және сұрақтар қою, нұсқау бойынша әрекет ету, оқу міндетін орындау, сабақта оқыту процесінде еркіндікті сақтау білігін қалыптастыру. Жетінші міндет – балалардың білуге құштарлығын және танымдық қызығушылығын дамыту. Сегізінші міндет – алған білімді, білікті және дағдыны шығармашылықпен түсіндіріп, талдап беру қабілетін дамыту. Тоғызыншы тақырып – оқу таным, зерттеу, жаңа білім мен тәжірибені меңгеру, оқыту процесінде педагогпен өзара конструктивтік ықпалдастық әрекеттеріне жағымды эмоционалдық қарым-қатынасты тәрбиелеу. Оныншы міндет – балалардың мектепте оқуға жалпы және арнайы дайындығын қалыптастыру. Бұл жалпы міндеттер балалардың жасына, оқу материалының бағыттылығына, оқыту түріне, оны дараландыру қажеттілігіне қарай нақтыланады. Осы тақырып бойынша сіздер мектепке дейінгі педагогика оқулықтарын қолдана аласыздар. Осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыздар.